Жедел хабар: Зеленский Тоқаевқа неліктен қоңырау шалды? Ассалаумағалейкум арнамыздың құрметті көрермендері. Егер сізді осы және басқа да хабарлар қызықтырса, онда арнамызға тіркеліп, видео астындағы бар жоғы бірден лайк түймесін баса кетулеріңізді сұраймыз. Онда бастадық. Қазақстан мен Украина басшылары екі ел арасындағы гуманитарлық байланыстар мәселесін талқылады. Тоқаев Ресей мен Украина арасындағы қарулы қақтығысты Біріккен Ұлттар Ұйымы жарғысы мен жалпыға орта халықаралық құқық нормалары негізінде дипломатикалық жолмен шешуге қатысты Қазақстанның ұстанымын растады. Егер сізді осы және басқа да хабарлар қызықтырса, онда арнамызға тіркеле өтіңіздер. Сау саламат болыңыздар!